Той десе делебесі қозған қазақ, тұлпармен бәйгелетіп озған қазақ. Әйде. Дәстүрін, әдет ғұрпын дәріптеген, қыдырдарып бақ дәулет қонған қазақ. Әй, жарайсың. Күн туса белін бекем буған қазақ, дұшпанын қиқулатып қуған қазақ, елінің кегін қанымен жуған қазақ, батыр болып анадан туған қазақ. Ата жолын ұстанған мәрт қазақтың ұрпақтары, Ассалаумағалейкум. Бәрекелді, қадірменді ағайын, бүгін осы от болып жанатын күн. Шаңыраққа бақ құсы қонатын күн. Үйде. Ұшырып жырдың сұңқарын шар тарапқа. Шабыттың мініп тұлпарын шабатын күн. Бүгін осы емін еркін тойлайтын күн. Тойлайтын күн, қызығына тоймайтын күн, асық атып, би билеп, көкпарлатып, асық атып, қыз қуу ойнайтын күн. Ендеше бермен қарауға қалайық, жақсылықтың жаршысы боп жар салайық. Ата жолын қастерлеп отау құрған, қанекей, Абылайдай сері жігітімізді қарсы алайық. Бәрекелді, қадірменді ағайын, орнымыздан тұрып, құрмет қошеметпен Абылайдай сері жігітімізді қарсы алсақ. Толтырайын таралған, сұңқардайын сыланған, сұлу жібек ар мекен, құлап түскен қос жылан, қолаң шашың иықта, бойында білім бар мекен, қасы көзің қиылып, құлай мойның иіліп, ақ маңдайлы ақша бет, жүрекке салмас қалай өр, ақ сабағың тізілген, десең меруерт тізілген, бейне бір бетің қар мекен, атақты қом қосып, алтай жүріс шөл кезіп, келіп тұрған алыстан. Абылайдай мырзаның оу, арман ау сірә бар мекен ай. Бәрекелді, қадірменді ағайын, мінекей күләштай қыздарыңыздың жүрегінің қалауы Абылайдай сері жігіттеріңіз орталарыңызда. Қошеметтеріңіз. Және де Абылай ұлдарыңыз құр қол келген жоқ, көріп отырсыздар. Кеше ғана алақанда аялап, бақшасында мәпелеп өсірген күләштай қыздарыңыздың анасына шоқ гүлдерін табыстамақшы. Мархабат. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген анамызға қошемет ұрып қойыңыздаршы.